Бүгін 15-ші ақпан кеңес әскерлерінің Ауғанстан жерінен шығарылғанына 30 жыл болды. Осыған орай Семейде еске алу шарасы өтті. Қала тұрғындары дәстүр бойынша интернационал жауынгерлерге арналған ескерткішке гүл қойып, қаза болғандардың рухына тағзым етті. Шараға әскерилер, әкімшілік өкілдері, Жас Ұлан ерлер лицейінің тәрбиеленушілері, ардагерлер мен жат жерде қаза болған жауынгерлердің туыстары қатысты. Бұрынғы Семей облысынан Ауғанстанға 1100 адам аттанып, оның 44-і қаза болған. Бүгінде қаламызда 400-ден астам ауған соғысының ардагерлер тұрады. Олар түрлі іс-шараларға қатысып, жастарды патриоттық рухта тәрбиелеуде белсенді атсалысып келеді. Қаза тапқан біздің қарулас жолдастарымыз аттары танымал болсын, мәңгілік біздің есімізде қалсын, Семей өңіріне танымал болсын деп, мына жастар сол өзі ағаларын біле жүрсін деп, сонда іс-шараларды өткізіп отырмыз. Енді барлық ауған соғыс ардагерлеріне тілейтін дендеріне саулық, отбасыларына амандық. Біздің алғашқы қатарда тұрған мына ата-аналарымызды біз ол кісілердің ұмытпаймыз, балаларын біреуге мейрам, біреуге осы қайғы, бізді көргенде ол кісілер осылай жылап, өзінің балаларын еске алады, біз ол кісілерге бас иеміз. Сіздерге көп рахмет айтамын, көп аналар жылап шықтап жатыр енді. Балам тірі болса 58-ге келеді, міне 30 жылдығына қатысып отырмын. 25 жылдығында жұлдыз берді, ана шарапаты деген медал берді, сонымен жүріп жатыр. Честь и слава погибшим. Майданда ерлікпен қаза тапқан батырларымыздың даңқына бас иеміз. Майдандастарын құрметпен еске алып, рухтарына тағзым ететін, елге аман есен оралған батырларымызбен қиындыққа мойымай ортамызда жүрген ата-аналарға алғысымыз шексіз.